Жексенбі күні Сарайшық коммуналдық базарында азық-түлік жәрмеңкесі өтті. Оған 10-ға жуы шаруашылық, 800 келеден астам балық пен 50 тоннаға жуы көкөніс әкелді. Күнің салқындығына қарамастан мұнда халық көп жиналды. Жәрмеңкеге қойылған өнімнің бағасы базар бағасынан әлдеқайда арзан. Халықтың саны көп, саудан жақсы жүріп жатыр. Арзан бағада баклажан 100, морковь 100, огурцы 150, қарбыз 30 теңге, қауын 100 теңге, асқабақ 150-ден, картоп 80. Өнім бәрі өзімнің шаруа қожалығымнан.